Еуроодақтың Орталық Азия бойынша стратегиясы қандай болмақ? Бұл сауал Бельгияда өткен алқалы жиында кеңінен талқыланды. Оған Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан және Еуроодақ мемлекеттерінің сыртқы істер министрлері қатысты. Қазақстан сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов болса, Қытай, Еуразиялық экономикалық одақ және Еуроодақ арасындағы келіссөздер үшін Астана диалог алаңы бола алатынын айтты. Сондай-ақ, Қазақстан тарапы Еуропа мен Орталық Азия елдері арасын байланыстыратын бірыңғай онлайн-портал құруды ұсынды. Қазақстан Еуроодақтың Орталық Азиядағы серіктестері арасында көшбасшы саналады. Еліміз аймақта бірінші болып, Еуроодақпен кеңейтілген серіктестікпен ынтымақтастық орнату туралы келісімге қол қойды. Еуропа одағымен кеңейтілген серіктестік жөніндегі келісімді ратификациялау болды. Қазір өте маңызды мәселе болып тұр. Осы күндері Ұлыбритания мен Ирландия өздерінің бізге хабарын жеткізді. Олардың парламенттары бұл екі документті бір ауыздан мақұлдаған болатын. Тағы да қазір Еуропа одағы мүше елдерінің үшеуі қалды. Солардың ішкі жаңа процедураларды өткізген соң бұл құжат өзінің күшіне енетін болады. Еуроодақ Орталық Азиямен ынтымақтастықты нығайтуға қызығушылық танытып отыр. Бұл туралы отырыстан кейінгі брифингте қауымдастықтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясаты жөніндегі жоғарғы өкілі Федерика Могерини мәлімдеді. Осы аптаның басында одақтың сыртқы істер министрлері Орталық Азия әлеуетінің артқанын атап өтті. Өз кезегінде аймақтағы мүмкіндіктер еуропалықтардың қызығушылығын тудырып отыр. Сондай-ақ біз Орталық Азия мен қауіпсіздік, сауда, энергетика салаларында ынтымақтастықты нығайтуды жоспарлап отырмыз. Біз одақтың Орталық Азия бойынша жаңа стратегиясын кеңінен талқыладық. Құжат келесі жылы қабылданады. Қайрат Абдрахмановтың айтуынша, Қазақстан бұл құжатқа бірнеше толықтыру енгізуді ұсынды. Дәлірек айтқанда, еліміздің білім беру жүйесі, шағын және орта бизнестің дамуына көмек көрсету, мәдени байланыстан нығайту сынды тармақтар алдағы уақытта қарастырылады. Сонымен қатар Еуропа одағы Қазақстандағы орта және кіші бизнеске өзінің көмегін көрсетуді жалғастырады. Ол үшін бірнеше құралдар пайдаланады. Өздеріңізге мәлім, елбасының соңғы Еуропаға жасаған сапарлардың арқасында еуропалық инвестициялы және басқа қаржы орталықтары, банктері олар жаңа шешімдер қабылдап жатыр. Біздің шағын орта бизнеске қаржы бөлу, сонымен қатар приватизация және бағдарламаға Еуропадағы әріптестеріміз белсенді қатысуға дайын. Орталық Азияның 5 еліне 124 миллион евро көмек ретінде бөлінеді. Қаржыландыру бағдарламасы жеке сектор, сауда, инвестиция, қоршаған ортаны қорғау, білім беру жүйесіне бағытталған. Біз сонымен қатар Ауғанстан мәселесінде талқыладық. Иран ядролық келісімін қолдаймыз. Осы орайда Орталық Азия елдері оның жүзеге асуына көп үлес қосып отыр. Кездесу соңында Орталық Азия мен Еуроодақ елдерінің сыртқы істер министрлері ынтымақтастықтың маңыздылығын алға тартты. Енді келесі отырыс 2019 жылдың бірінші жарты жылдығында өтеді. Табиғат Нұрболат, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия.